Сарағаштық дихандар жыл бойы еңбек етіп, ел аумағын көкөніспен қамтып келеді. Алайда қыста жылыжайға жұмсалатын коммуналдық шығынның көптігі оларды дағдарысқа ұшыратады. Қазір көмір бағасы тоннасына 18500 теңгеден саудалануда. Қыс мезгілінде бұл баға 2-3 есеге дейін қымбаттауы мүмкін. Сондықтан қыстың қамын жазда ойлау маңызды, дейді облыс әкімінің орынбасары. Арнайы жылыжайшылармен келіп кездескеніміз мақсатымыз осы бар көмірді сатып алуды ұйымдастыруды біз талап етіп отырмыз. Бүгінгі таңда баға да тиімді болып отыр. Бағаны айтып отыр, 20 мың теңгенің жуық көмірдің бағасы бір тоннаға. Осы жұмыстар тездетіп ұйымдастыруымыз керек. Қазіргі бар көмір бар, бірақ енді қыс жақындай бере, күн суы бере, әрине тапшылық мәселесі болып қалуы мүмкін. Сарағаш ауданындағы жылыжайларды аралаған Ермек Кенжеханұлы субсидия беру ісі де қарастырылып жатқанын жеткізді. Айта кетейік, мемлекеттің қолдауына ие болу үшін кәсіпкердің жылыжайы тәуелсіз серіктестіктің сынағынан өтеді. Аталмыш тексеруден өткеннен кейін шаруаға арнайы сертификат беріледі. Басты түсіндіретініміз, мынау Қазақстан Республикасының стандарты 38-34 жылыжайлар, фермерлік жылыжайлар жайлы түсініктеме беру үшін келдік, және де мынау өтініш қабылдауға келдік. Жалпылап айтқанда, бұл біздің жұмысымыз, мақсатымыз мынау фермерлердің жылыжайларының стандартқа, талапқа сай екендігін дәлелдеу. Соның негізінде біз тұжырымдама береміз. Тұжырымдаманың негізінде жаңағы ішінде стандартта қойылған талаптар бар, соған сай немесе сай емес екендігін анықтау. Өңірде кәсібін дөңгелетіп отырған азаматтар жетерлік, ерте қамданып қысқа дайындалып жүрген шаруалар да бар. Алайда олардың саны саусақпен санарлық қана. 28 гектар жылыжайымыз бар. Оның ішінде көріп тұрғандарыңыздай 7,5 гектар ситрус лимон еккенбіз. 2 жыл болды бұған. На көмір мәселесі негізі, көмір мәселесі 150 вагон осы сентябрь-октябрьге заказ бергенбіз. Ол енді келу керек, контрактымыз бар, жақында оны түсіріп аламыз, 150 вагон. Айта кетейік, Сарағаш ауданында 2179 жылыжайы бар. Дегенмен қазіргі дерек бойынша кәсіпкерлердің 10% ғана қыс маусымына дайын көрінеді. Лаура Бабас, Александр Крапивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.